Шкаф көтерелам. А шкаф көтерелам. Көрініңіздер, босқа мазаламаңыздар. Балта ұстай алам деп. Өзің де білесің сол нәрсені. Білетін шарсын, шылап та қалдың сол үшін. Қайна біліңіз? Бәрі журналистер үшін бәрі мүлі өткені. Да, оның барлығы өтті, кетті, ол адамдарға мен үлкен рахметімді айтам. Бар ғой да? Сөйлес. Рахмет сіздерге үлкен. Сіз мен қайдан біліп алдыңыз барлығын? Армысыздар достар, бүгін бізде ерекше қонақпен, ерекше сұхбат, ерекше дауыс иесі еліміздің көк туын үлкен сахнада кеше ғана барша қазаққа қуаныш сыйлап, үлкен бір керемет сезім сыйлаған бүгін біздің қонағымыз Рухия Байдукенова. Гран-при 30-го международного конкурса исполнителей эстрадной песни «Витебск 2021» удостоена Рухия, Казахстан! Рухия, есімің әдемі? Рахмет, үлкен. Ең бірінші содан бастайыншы. Бір күннің ішінде Рухия деген есімді барша қазақ. Рухия жеңіске жетті. Көк туымызды шетелдің үлкен сахнасында көтерді. Бас жүлдені алды деп қуанып жатырмыз. Өзің қандай сезімде болдың? Өзім мен жақсы сезімде болдым, бірақ негізінде мен былай айтқанда эмоцияға берілетін адам емеспін. Эмоциям ішімде қалады, сыртқа білінбейді. Өте қатты қуандым, себебі ол менің мақсатым болатын. Бас жүлде алып, көк туымызды биікке көтеру. Маңыздысы ол жерде менің өзімнің жеке басымның жеңілі емес, халыққа бір ен болмағанда эмоция мен пайдамды тегізі. Болашақта кәдімгі пайдамды тегізгін келеді халыққа. Түсінем енді. Сол байқаулар арқылы мен бұйырса, ала жаса, бүкіл адамзатқа, қол үшін сол затын азаматша болғым келеді. Аха, тамаша. Сол себепті қасам деуге болады байқауларға. Енді бүгінгі сұхбатқа енді негізі өткенде бір келістік қой, бір кезде сұхбат жазамыз деп, енді Рухияны дәл қазіргі уақытта ұстау мүмкін емес, себебі барлық телеарналар, газеттер, сайттар барлығы Рухиядан сұхбат алғысы келіп жатыр. Қалай болды, не болды деген сияқты. Бәрінің қоятыны бір сұрақ енді. Қандай, не болды деп. Мен де сол сұрақтардың бірін қояйын. Бір күннің ішінде танымал болып ояну қалай екен? Негізі мен оған дайын болып бардым. Себебі ол жайдан жай келген танымалдылық емес. Айтқанда ешкім аспаннан салбырап түспейді. Оған көп еңбек керек, көп уақыт керек, көп өмірлік, тәжірибеден өту керек. Мен дайын болдым негізінде. Айтқанда қабылдадым оның барлығын. Өзімше болып, көкірек болып кеттім деуге болмайды. Бірақ барлығына жауап беру мүмкін емес екенін ұқтым. Өзім жалғыз болғандықтан көмекшім жоқ болды басында. Бай айтқанда менің ұялы телефонымның нөмірін көбісі біледі екен. Бір-бірлерінен алып дегендей. Сол журналистер қауымынан кешірім сұраймын, егер кейбіреулеріне жауап жазып үлгере алмай қалсам. Негізі барынша сұхбат беруге тырысамын, бірақ та көп жерге де шыға беру ол дәм тұзы кетіп қалады деп ойлаймын. Сондықтан құрметті достар, әріптестер, Рухия сіздердің телефондарыңызға жауап жазбай жатса, онда ол өзінше емес. Рухия мүлдем өзінше қыз емес ол. Тек қана бәріне бір мезетте лап берген кезде жауап беріп үлгермей жатыр. Бұйырса, жаймен Рухияның енді тарих енді басталып жатыр. Үлкен биік шыңдарға да енді жетіп жатыр. Сондықтан Рухия сіздерге де сұхбат береді, келеді. Сәл ғана күтіңіздер. Сол бір күні отты деген кезде өте көп хабарламалар болды, өте көп байтқанда хабарласып құттықтатқандар да болды, сұхбат алғысы бар да болды, алғысы келгендер де болды, бірақ бәрін өлгеру мүмкін емес екеніне көзім жетті. Нағымдайын болдың ба енді? Барлығы құттықтап жатыр ғой енді? Барлығы құттықтап жатыр, бірақ президенттің құттықтауы бөлек қой.
қандай сезім болды? Президент өзінің инстаграмына салып, құттықтап, тілегін жазып. Байқауға қатысып атқан кезде, дайындық болып жүрген кезде мен түс көрдім. Түсімде мен біздің көк туымызды, қалың көк туды сүйіп отыр екенмін да. Былай айтқанда бұл аян түстеуге болды ғой. Сол себепті президент Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев құттықтаған кезде мен қатты таңғалмадым. Оны да қабылдадым. Қазір біз байқаудан бастап кеттік, бірден жеңіске жеткен сәт, енді бәрінің толқынысы сол ғой. Жеңген кезде, қуанған кезде, бәріміз рухия деген кезде, сахнаға шығып, бас жүлдені алған кезде бәріміз сәтті көрдік қой, куә болдық. Бірақ оған дейін рухия бірден сахнаға шыға салған жоқ қой. Бірден рухия ерекше дауыспен, білмеймін, барлық қазаққа қуаныш сыйлап жеңіске жеткен жоқ. Осы саланы, осы бағытта қай жастан бастадың? Негізі бала кезден әнге өте құмар бала болдым. Көп сөйлемейтінмін, әнмен сөйлейтінмін мысалы. Профессионалдық жағынан мен музыкалық мектепке 4-ші сыныпта бардым, 9 жасында. Ол жерге қалай барғанымды айтайын. Мектепке жаңадан музыка пәнінен мұғалім келді, Жанар Ыстыбаев атты. Сол кісі барлық оқушылар тұрғызып әніне. Баян тартатын бет. Иә. Баян тартатын бет. Бәрімізде солай. Менде мектепте Баян апамыз бар. Есімінде Баян апай. Баян тартады. Өзі жаңадай ритм қойып алады, ым-бып-ы, ым-бып-ы, ым-бып-ы деп жаңадай. Сөйтіп барлығымыз апайларымыз музыкадан баян тартады екен негізі. Иә, сол кісі байқап, ата-анама хабарласқан болатын. Жақсы ұстаз бар еді, сол кісінің қолына берсеңіздер деп. Әжібекова Сержамал Нүсіпқызы деген, Талдықорғанда атақты мұғалімдердің бірі, еңбек сіңірген мұғалімдердің бірі, көптеген оқушыларды тәрбиелеген. Сол кісінің қолына бардым, 7 жыл оқыдым сол кісіде. Мектептен қашып сол кісінің қасына баратынмын, ән жаттайтынмын, басқалардың сабағын көретінмін, ұстазымның әңгімелерін тыңдайтынмын, ақылдарын тыңдайтынмын. Қазір ол кісінің айтқан ақылдары өміріме де көмектесті. Ал содан кейін мен колледжге түстім, Қазақ ұлттық өнер университетінің колледжіне, эстрада вокал кафедрасына. Қазір мен университетте 4-ші курсқа көштім, эстрада вокал әртісі мамандығы бойынша. Сол осы уақытқа дейін жұмыста істедім, 3-4 жұмыста істегенмін, барлығын бірге қосып. Байқауға баруым оңай болды деп айта алмаймын. Қиындықпен деген нәрсе басы ашы болып, арты тәтті болды. Осыған дейін 2 рет қатысып көрдің. Бұл 3-шісі сәтті болды. Басында 2-і. Неге 1-шісінде болмады? 1-шісінде болмады, себебі менің жасым қателеспесем 19-20-да болды. Балалық шақ дегендей, уайым көп басым болады. Яғни өз-өзіне адам контроль жасамаған кезде ол ешқашан жеңіске жетпейді. Мен түсінгенім, адам өзіне контроль жасап үйрену керек екен, айтқанда бақылау керек, өзінің эмоциясын басып отыру керек, өзіне сенімділікті жоғарылату керек екен ұқтым. Біріншісінде мен, былай айтқанда, өзіме қатты сенімді болған жоқпын. Екіншісінде мен ол жылы барғым келмеді шыны керек, яғни ол шын ниеттен болмады деуге болады. Бір бал жетпей қалды сол кезде. Мен Бексұлтан үшін қуанышты болдым. Өткеніне себебі енді әр адамның өзінің уақыты болады дегендей. Мысалы, 1-ші жылға асқан кезде Әділхан Макин барды. Ол кісінің сол жұлдызы уақыты сол жыл болды дегендей. Келесінде Бексұлтан Кенішқалиевтікі болды. 3-ші ретінде менкі болды дегендей. Бәлкім мен егер осыдан 2 жыл бұрын барғанда мен осындай жетістікке жетпес едім. Айтқанда бас жүлдені алмас едім деп ойлаймын. Себебі ол кездегі рухия басқа рухия болды. Сосын ол кездегі рухия, енді осы жаққа келетін кезде, сұхбатқа келетін кезде жан-жақты қарап оқып жатырмын, сол бір
сұхбаттарының бірінде айтқан екенсің, біріншіне қатысқан кезде салмағым үлкен болды деп. Иә. Иә. Ол кезде қанша? 95 кг болды. Қазір қанша? Қазір 69. 69. 95 кг. Мхм. Екіншісіне қатысқан кезде әлі әділқазылар шығармашылық жаны әлі бұл жаққа дайын емес деді. Үшіншісінде сіз қатысқыңыз келмепті, иә? Иә. Мен бұл айтқанда жылдық жоспарымда болмады. Аха. Не түрткі болды? Кім себепші болды? Егізіле біз жобасын білесіздер ма? Қазақстан телеарнасында өтетін. Сол жобада мен Адам медиа компаниясында, Динар Адамның қол астында жұмыс істедім, музыкалық редактор болып. Және де Хамид Шанғалиевтің көмекшісі болдым, музыкальный продюсер. Және де вокалдан бердім, яғни үш жұмысты атқарып жүрдім. Негізі үш адам атқару керек қой, бірақ мен жалғыз атқарып жүрдім. Сол жерде жұмыс істеп жүрген кезде студияға дауыс жазуға әртістердің барған болатынбыз. Димаш Құдайбергенді көріп қалдым. Сол кезде сұрап қалды, неге қатыспайсың деп айтты, сұрады. Бұл айтқанда айттым да, екі жыл бойы өтпей жүрдім ғой, үшінші жылда өтпейтін шығарым деп күлген болатынмын. Қойшы деп. Иә. Басқа конкурсқа бара салайын да деп ойлағам. Сөйтіп ол кісі, мың рет барсаң да, мың бірінші рет барсаң да, өтсең де өтпесең де бару керек деп айтты. Сөйтіп ойланып, мен өзімнің заявкамды тастадым. Бірінші онлайн болды видео арқылы. Екінші кезең кәдімгі Жүргеновта өтетін үлкен іріктеу болды. Барлық қалалардан келді деуге болады. Қазар алқасында Роза апай бастау алған, Бейбіт Оралұлы, Лаки Кесоғлы, Нағима Есқалиева, Толқын Заберова, Бағы Мақсатовна болды, Алишер Каримов, Әміре болды, және де Қарлығаш Абдикаримованың өзі болды, яғни конкурсын ұйымдастырушысы. Үшінші ретінде маған айтқанда бақ қонды деуге болады. Мен өтеем, ойбай, бір жеңілге баратырмын деп барған жоқпын. Жай бағымды сынап көрінші деп барған. Бұл жолда бағымды сынайым деп, иә? Иә. Ал сосын өткеннен кейін әрине мен түсіндім, ол маған бұл байқау керек екенін, яғни ол менің осы уақытқа келгенім жайдан жай емес екендігін, яғни өміріме адамдар жайдан жай келіп, былай айтқанда ақылдарын айтқан жоқ екендігін мен түсіндім. Оның алдында Клара Кузенбаева, нумеролог атақты, сол кісінің немересі маған сабаққа келетін. Мен вокалдан сабақ беретінмін. Сол кісі маған болжам жасап берді сандар бойынша. Енді ол дінге қарсы ешкімге жоқ деп айтады. Ақылдарын айтты да, расымен де сол кісінің ақылдарын қолданып көрген кезде бірдеңкелер шыға бастады өмірімде, жақсы жаққа өзгере бастады. Яғни, бай айтқанда мен бір нәрсеге қолым алсам, мен соны проблема қалдыратын кәдімгідей. Оған қатты дайындалып, бай айтқанда бар күшімді сол жаққа аударып, барлық энергиямды аударып дегендей. Ол кісінің ақылы маған жеңіл қарасан, ол саған жеңіл өту мүмкін деді де. Расымен де солай қарап көрдім, өзгерді деуге болады. Айтқанда сол кісінің ақылы да көмектесті маған. Сосын ол кісі айтатын маған, мен андай адаммын, өзім істейм, өзім жасаймын, айтқанда я сильно независимая деген болатын да менде. Сол кісі Қара Күзембаева айтатын маған, олай істеме, өйткені менің сандарым ондайға қарсы жүреді дейді. Осын істеді ма, қабылда деп. Сен сондай адамысын деп. Яғни қабылдап үйрену керексің дегенді айтқан болатын. Димаш кеше сол байқауда әділқазылар алқасында болды ғой. Соны білдің ба негізі? Әділқазылар алқасында болатын. Және де Димаштың сол әділқазылар алқасында отырғаны саған қаншалықты әсер берді, болмаса күш берді? Ол кісінің қазылар алқасында отыратынын мен білдім. Бірақ бай айтқанда басынан айттық, барлығы әділ болу керек деп.
себебі ол кісі де әртіс, ол кісі де жас, ертең күні өмір сүреміз дегендей. Мен де сондай адамын, өтірікпен өмір сүре алмайтын. Бірақ мен өз-өзіме уәде бердім. Мен барынша дайындаламын деп, барынша мүмкіндігімді қолданамын деп. Себебі бұл айтқанда өзім үшін емес, бұл байқауға қатысқаным. Халықтың да абыройы бар. Және де Димаш Құдайберген қазылар алқасында отырғандықтан бүкіл әлем қарап отыр ол кісіге. Бүкіл халыққа, әлемге қызық. Қазақстанда тағы да қандай әншілер бар, қандай өнерпаздар бар, қандай адамдар бар. Яғни мен сол деңгейді түсіріп алмауым жауапкершілік болды. Керектігін ұқтым. Күнде сол үшін дайындап отырмын. Түрден бастап, жүріс-тұрыс дегенге дейін. Үш ай дайындық болды деді, иә? Иә, үш ай дайындалдым. Тынбай? Иә. Аз ұйықтадым. Таң сағат 5-те тұратынмын арнайы. Психологиямен жұмыс істейтінмін. Әрине, вокал. Жаңа сұхбаттың барысында айтып қалдыңыз ғой, ұстаздық еттім деп. Иә. Сол жағы қалай болып жатыр? Славян базарынан кейін қалай? Жалғастырасыз ба, әлде өзіңіздің жеке шығармашылығыңызға көбірек көңіл бөлесіз бе? Себебі мен білуімше, сіздің шәкірттеріңізде біраз белестерді бағындырып жүр. Иә, менің шәкірттерім өте талантты, өнерлі қыз-жігіттер. Қимаймын негізінде, бірақ болашақта мен ол кісілерді қалдырмаймын. Дәл қазір менде енді басталып жатқандықтан меніңше өзімді тұрақтап алу керек сияқтымын. Кейіннен болашақта ол кісілерге көмектесетіндей. Ол кісілерді тастамаймын, әр кезде есімде сақтап жүретін боламын. Бірақ дәл қазір мен ұстаздықты жалғастырамын деп айта алмаймын. Себебі қазірдің өзінде менде шетелде үлкен концерттер бар, шақырылып отырған. Беріліп тұрған мүмкіндігімді қолдан қалу керек сияқты. Себебі болашақта ол кісілерге де мен пайдам тиет деп ойлаймын. Басында айтып өткендей, мен де пайдам тиетін әртіс болғым келеді. Бізде кеше мысалы қазір Токиода олимпиада болып жатыр ғой. Елдос кеше жеңіске жеткен кезде жылап жатыр. Енді қуаныштың көз жасы, сол сәтке жету, өзін мойындату деген сияқты. Сізде қандай қуаныш болды сол сәтте? Кімге? Былай айтайықшы, мысалға сілтемірішілер болсын, басқа олимпиадалар болсын, ең бірінші жақындарына хабарласады ғой. Қуаныш сәтінде сіз кімге хабарластыңыз? Ең бірінші болып. Анама. Бізде бірақта Беларусияда сеть шық болғандықтан біз қонақ үйге келіп барлығына жауап жазамыз. Ең алғашқы бұлай жазып жібергенім анам болатын. Сіздің сұрайын деп отқаныңыз, кім бірінші хабарласты деген шығар, иә? Бір жерден көріп қалған шығарсыз, иә? Ең бірінші хабарласып құттықтаған ол Димаш Құдайберген. Ол кісі себебі мен үшін өте қатты уайымдады, мен өзімде көрдім. Инстаграм желісінде видео тарап кетті, мысалы фанаттары, қолдаушылары эмоциясын түсірген мен ән айтқан кезде. Ол кісі менен қатты уайымдаған сияқты, шыны керек. Димаш болды, ең бірінші болып құттықтаған. Димашта, иә, Димашта бір жағынан қазылар алқасында отырғанымен ол кісіде жауапкершілік бар, ана жерде абыроймен алып шығу. Екіншісіне сізге сену керек 100%, себебі сіз Қазақстан атын танып тұрсыз. Одан кейін барып кезінде Димаш сол сахнаны бағындырған, одан кейін сіздің кезегіңізге келіп тұр деген сияқты. Оған да үлкен жауапкершілік, сізге де үлкен жауапкершілік. Ана жерде шығып алып, мен Димашқа сенем деп тұруға да болмайды. Мен Димашқа сенген жоқпын. Иә. Мен өз-өзіме ғана, себебі ол жерде сахнада тұрған мен ғой, Димаш емес. Ол жақта айтқанда басынан айтып келе жаттым. Спортсмендер сияқты на поле боя только один дейді ғой. Қандай жағдай болмасын, ол жерде мен ешкімге сеніп, былай айтқанда, Димаш менің танысым ғой, ол жерде қазылар алқасында отыр, ол мен алып шығады деген ой мүлдем болмады
шыны керек. Мен түсіндім, Димаш отырғандықтан ол екі есе, үш есе ауыр. Себебі айтып кеткенде бүкіл әлем қарайды. Бүкіл әлем бақылайды ол кісінің, қалай мені бағалап отқанын. Мысалы, YouTube желісінде кәдімгідей әр қатысушыға айтқанда мінездеме берген блогерлар бар. Иә, пікірлерін айтып, көрген шығарсыздар. Қабылдау жасап, иә. Өте көп просмотр жинады мысалы. Маған келгенде мен Димаш екеуміздің ара қатынасымызды обсуждать еткен блогерлар болды дегендей. Бәлкім Қазақстанға бұл айтқанда өтірік баға қоя ма деп аңдып отырғандар болды алдын ала блогерлардан мысалы. Дәл солай қатысушылар да болды. Оның барлығы негізі ауыртпалықта маған негізінде. Соның барлығын бірінші кезеңде мен түсіндім. Тек қана өзім ғанамын да сахнада. Димаш емес, мен өзім. Барлық жүк менде ғана болып тұрды сол кезде. Димашқа сенген жоқпын мен. Себебі ол жерде ән айтып тұрған Димаш емес. Енді репертуарға келейікші. Оларды өзің ұстандыңыз ба, әлде белгілі бір талаптар бойынша ма? Бұл әндерді негізі бұрыннан айтып келе жатырмын. Бұрыннан ұнататын әндерінің бірі. Бірақ жаңағы ұлттық іріктеуде қазақ халқы да былай айтқанда утверждать етеді. Яғни менің таңдауымды ол кісілер қолдады. Өзіңізге оңай соқты ма негізі әндеріңіз? Иә. Көңілден шықты ма барлығы? Бірінші кезеңдегі былай айтқанда өнер көрсеткен маған ұнамады. Қабағым тиіліп тұрған ол эмоция жайлы ән болғандықтан мен ол жердегі махаббаттан алған эмоцияны түсіндіру керек болғанмын. Бірақ ондай көңіл күйде бола алмадым өзімді былай айтқанда. 100% күшті өнер көрсеттім деп айта алмаймын. 40% қана өзімді көрсете алдым деуге болады. Оны мені жақын білетін достарым да осы келіп отқан кезде айтып отыр. Өзімді жартылай ғана көрсете алдың ғой деп. Кабинетте күшті айтып жүредің ғой деп мысалы. Бір себептер болды да оның көңіл күйім жоқ болғанының. Себебі мен жалғыз болдым. Ол да әсер еткен, басында білінбеді, одан кейін әсер ете бастады, себебі давление басталды. Қатысушылардың айтқанда конкуренция енді қыза бастайды дегендей. Барлығымыз бір-бірімізді дайындықта көріп алдық, оркестрмен бірінші ән айтқан кезде. Айтқанда бірінші кезеңде ауыртпашылық көп болды маған. Сол себепті мен өзімнің ойымдағыдай өнер көрсете алмадым. Одан да жақсы айталар медім деген сұрақ болады менде. Бірақ екінші кезеңде мен барымша тырыстым. Жақсы өнер көрсетуге себебі мен балым ұпай саны бірдей болды ғой Сербия елімен. Егер тағы да бірдей болып тұрса, онда қазылар алқасының басшысы, мүшесі өз санын береді. Ал егер мысалы тағы да бірдей болып тұрып, маған беріп жіберсе, ол жақта тағы да айтады, Димаш қолдады деп мысалы. Ол қанша жағынан мен жақсы өнер көрсетіп тұрсам да, потенциалымды көріп тұрса да, бәрібір айтар еді, Димаш алып берді деп мысалы. Олай емес болса да мысалы. Сол себепті мен екінші кезеңде кәдімгідей өзімді қайрадым. Жан жағыма мән бермеуге тырыстым. Себебі ол айтқанда шешуші кезең болғандықтан мен одан сайын бірінші кезеңнен де мықты болу керектігімді ұқтым. Және де маған өте қатты көмектескені Беларусия елінің адамдары, өте күшті адамдар, біздің қазақтың халқын ұқсайды екен. Қасымнан табылып, мысалы оркестрде отырған музыканттардың өздері таңнан бастап, бізге сіз ұнайсыз, сіз жену керек сияқтысыз деп, былай айтқанда тілектерін беріп, оның өзі де бір шабыт сыйлайды ғой. Сахнаға мен екінші кезеңде әсіресе
халыққа өнер көрсетуге шықтым деуге болады. Қазар алқасына мүлдем мән бермедім. Қандай баға қойса да, маған ол кезде бәрібір болды. Ең бастысы маған көрерменнің бағасы маңыздырақ болды. Бірақ қазар алқасы мүшесі жақсы баға қойды. Рухия, енді жаңа өзің айттың ғой. Бірақ басында айтқан едің, осы сұхбаттың алдында айттың, ол жайында айтқым келмейді деп. Бірақ енді болған нәрсе болды, ең басы Рухия кім екенін көрсетті. Қиындықтың бәрін жеңді, осы жерге келді, жеңіп басып отыр. Бас жүлдені алды. Саған сенгендер болды, сенгендер қасыңда жүрді. Сенбегендер де болды, оны өзің білесің. Сол байқаудың алдында бір-екі күн бұрын өзің де білесің, сол нәрсені білетін шығарсың, жылап та қалдың сол үшін. Саған көмектеспегендер үшін. Сол не үшін жыладың? Әртүрлі жағдай болды. Бұл айтқанда менің ойымша көп адамдар ойлап қалған сияқты, Димашпен таныс болғандықтан Димаш бәрін істеп беру керек деген сияқты. Ол олай емес. Бұл айтқанда бұл өмірде әргім өз үшін Димаш аға қолдап атқаны ол әрине өте күшті мен үшін. Бірақ сұрт көзге басқалай көрінген екен деген сұғыстар болды да. Соның кесірінен көп адамдар бұл айтқанда қашқақтай бастады деуге болады. Бірақ оның барлығы өтті, кетті, ол адамдарға мен үлкен рахметімді айтам, шыны керек. Ешкімге ренжімеймін, ешкімге ренжімеймін. Сөзбен тиіскендер де болды, мақтағандар да болды, сенгендер де болды. Көбінесе маған сенгендер көп болды негізінде. Мысалы, Ақтоты апайдың өзі, мысалы, батасын беріп атқанның өзі бір жетістікке жетудің бір жолы ғой, ол байтқанда байқау алдында маған батасын беріп отырды. Амандыға басылы Баталов Талдыранға шақырып, өзінің жылы лебіздерін білдіріп, қолдау көрсетіп байтқанда. Айма Мұсы Ходжаева, біздің мен оқитын Қазақ ұлттық өнер университетінің ректоры қолдап жатты. Әрине, басында барлығы тыныш болды. Өзім жүгіріп жүрдім шыны керек. Сол кезде менің көп энергиям кетіп қалды да. Бірақ аяқ жағында, ортасында маған үлкен кісілер көмектесе бастады кәдімгідей. Оған шүкір. Себебі көптеген әртістер байқауларға барып жүрді ғой. Маған ерекше көңіл бөлді деуге болады. Мен сол үшін рахмет айтамын ол кісілерге. Сенгендер де болды, сенбегендер де болды. Ең бастысы сенбегендерге Рухия жеңіске жеткендігін көрсеттің. Бірақ шыны керек мен маған сенбейтіндерге мен көрсету үшін бара жатырмын деген ой ешқашан болмаған. Видеолар бар, басқалар бар, қарап отырамыз. Осы кезде бір жазбаны оқып қалдым. Рухия сол бір-екі күн бұрын жылағаны, сол баратын кезде байқауға шығатын кезде көйлек таппады деп киіп шығатын сахнаға. Жоқ, таптым ғой, тіккен көйлегім ұнамай қалды маған. Бір ай тіккен, бір ай дайындалған, өзім барып көмектесіп тіккен көйлегім ұнамай қалды маған, жараспай қалды. Яғни екі күн қалған кезде мен Анарбек атты стилистке хабарласып көмек сұрадым. Ол кісі маған айтқанда жедел кәдімгідей көмектесті, бір күннің ішінде екі костюм тігіп берді. Яғни сол костюмдерге бұйырып тұр яғни. Жеңіс костюмдері сол болды яғни. Әрине оның барлығы өте қиын болды. Бірақ түбінде жақсы болды ғой. Ең маңыздысы сол мен үшін. Ешкімге ренжімеймін, шыны керек. Ол дұрыс жараспай алғаны да бәлкім жақсы болған шығар. Мен солай ойлаймын, мысалы. Қайда біліңіз? Журналистер үшін бәрім біліп өткені. Оны ешкім айтқан жоқ. Ешкім айтқан жоқ, өзіміз қарап отырып. Ақтыңызды? Сондай жазбаларды көріп.
Біреулер жазды. Сын көрдік. Нақтылап сұрап алдық сын. Сыныкты. Шын мен сонда жағдай болдым. Нақтайып тұрса кәдім көте екі күн бұрын деп. Сонда жағдай болғанын біліп тұрмыз. Енді шын мен адам қиналған кезде жан-жағына көмек іздеп кетеді ғой, бірақ бізге бәрі сабақ. Егер біреу көмектеспесе, оған жынадай жоқ, мен оған келесі жол көрсетем деген болмау керек деген сияқты. Бірақ егер сол сабақтан өтсең, кейін өзің онысы да өте аласың, болмаса басқа жолдар табуды үйренесің деген сияқты. Барлығы бір сабақ болады. Негізі осы сәт, жеңіске жеткен сәт. Қаншалықты бала кезінің бір арманы ол? Осы сахнаға шығу. Бала кезінде үлкен армандарымның бірі. Ойладың ба? Мен осы Славян базарында шығам деп, осы жерде жеңіске жетем деп. Бір сұхбаттарында я бар. Анаң айтатын тұғынсың, я? Телевизор көріп көп арман айтатын. Мысалы, телевизор қарап отырып, Димаш Құдайбергенді Жасқанатта көрген кезде, мамам мақтаған болатында, қараш қандай күшті бала, күшті айтады, мировой звезда болады, мына бала деп, кәдімгі әлем звездасы болады деп айтатын. Ол кезде әлі звезда емес ондай. Жасқанат қағаз сатқан 17 жасар Димаш Құдайберген. Мен сол кезде айтып отырдым да мамама, мен де қатысатын боламын 1-2 жылда деп. Расымен де мен ол кезде 13 жасымда болдым, 15 жасымда мен Жасқанатқа қатыстым. Сол кезде Димаш ағамен таныстым. Өмір солай алып кеп берді. Және де бала кезімде мен Новая волна, Евровидение, Советский базарды жиі көретінмін. Жалпы үйімдегі отбасым өнерді бағалайтын адамдар негізінде. Творчествоны түсінеді дегендей. Сұлықтары бар. Сол кезде айтатынмын анама, мен ең алғашқы қазақ қызы боламын. Женген осы уақыттағы Роза апайдан кейінгі деп айтатын екенмін мен. Баламын ғой енді ол кезде. Соны мамам, анам маған жиі есіме түсіріп отыратын. Әрине, Славян базары бұл өмірімдегі ең үлкен жетістік деп айта алмаймын. Болашақта не болатынын Алла тағала біледі, бірақ мен үлкен белестерге шығуға талпынамын. Себебі бұл айтқанда, бұл тек расымен де бір баспалдақ. Бастапқы бір баспалдақтарын бірі деп ойлаймын өнер жолында. Алда қандай мақсаттар бар үлкен? Алда енді... Жалпы Рухияның өмірде жеңілмеуіне үнемі алдыға қарай талпыныста ізденісте болуына не себепші? Не себепші дейсіз бе? Мені солай жаратқан сияқты Алла тағала. Бала кезден құласам жыламайым. Біреу бір сын айтып атса, оған қатты мән бермейтінмін. Яғни өз ойым болатын бала кезден. Әкем айтады, мысалы, әкем рұқсат етпейтін өнерге. Мен әкем тәрбиеге қатты мән беретін адамдардың бірі, әсіресе қыз баланың тәрбиесіне қатты мән беретін. Өнерді мен өнерде жүргенімді қолдамайтын, бірақ өнерді түсінетін. Жақсы мен жаманды айыралатын дегенде. Қыз бала үйде отыру керек деген әңгімені көп айтатын. Бірақ осы Славян базарына баратқан кезде өзінің ақпатасын берді, тек абыроймен жүрсең болды деген. Таза жолмен, таза еңбекпен. Бала кезден өзім алдыға қарай талпынып жүретінмін. Маған маңызды емес болатын. Мүмкіндік бар ма оған, жоқ па, мен мүмкіндікті өзім тауып алатынмын. Айтқанда, қарапайым отбасыдан шыққан қызбын мен. Әкем заводта жұмыс істейді, мысалы, анам үйде отырады. Білмеймін, Алла маған сондай мінез берді, сондай жаратылыс берді. Ешқашан өмірден жеңілмеуге, тек қана алға ұмтылуға. Енді қандай мақсат бар? Қай жақты бағындырамыз? Славян базарын бағындырдық. Алланың бұйырған болады ғой, бірақ негізінде Евровидениеге қатысқым келеді, Қазақстан кірмейді бірақ та оған. Басқа ірі мемлекеттерде жобалар болса, шақыртулар болса, әрине мен бас тартпай баратын боламын.
Жалпы мақсатым шетелде өнер көрсету негізінде. Шетелде өнер көрсетіп, бірақ Қазақстанға пайдасы тиетін әртіс болғым келеді. Тек қана Қазақстанға емес, бүкіл әлемге пайдалы әртіс болғым келеді. Тек қана әнін айтып жүретін әнші емес, өмірде де пайдасы тиетін әртіс болғым келеді. Негізі мақсатым сол. Қазір енді бұл сұхбатты тек қыздар ғана емес қой, жігіттер де көріп отыр. Сондықтан жігіттерге қызықты. Рухия қай жақтың қызы? Алматы облысы Талдықорған қаласынан. Құда түсіп бара жатқан болса. Найман қашыңыздар дейді. Қаша қоймайтын шығар енді, жақсы қыздан қаша қоймайды ғой. Құда түсіп баратын болса қай жаққа барсын дегенім ғой. Негізі құда түсетіндер көп. Бірақ мен әлі жоспарымда жоқ деуге болады. Бірақ Алланың дегені болады ғой. Сіз Инстаграмда жүр ғой. Жүсіп ағадан сұрадыңыз ғой. Рухия қандай келін болады деп. Ол анда немес па, намек емес па, жігіттерге мен келін болуға дайынмын деген? Жоқ. Мен... Әлде Славян базарынан кейін бірден өзгердіңіз ба? Жоқ, ол... Жігіттер күте тұрыңдар деп. Ол бейне таспа, сол сұраватқан қыз өзі жайлы сұраватырды да, қандай келін болатынын сөйтіп, тізбетіз кетіватқан ғой. Сол жақта жұмыс едім ғой, мен езіле бізде. Жүсіп ағалармен жақсы араласатынмын. Рухия қандай келін болады, көке айтыңызшы? Рухия құлдың. Рухия өте әдепті, ақылды. Өтірген үшін айта берсін? Шын ой? Бәрінің жағдайын жасап жүретін. Бәріне қамқор болып жүретін. Балаларын өте қатты жақсы көретін. Жақсы келін болады деп ойлаймын. Бірақ мен шығып кеткен кезде сұраған екен де, сол видеоны маған жіберді. Жүсіп ағаны мен жақсы көремін де негізінде өнерін. Сол себепті салған болдым, ешқандай бір намек. Мен күшті келінмін, ойбай, мені жүсіп аға мақтат болды, мен келін күшті болам деген мақсат жоқ, шыны керек. Бұл айтқанда жай видео ол. Айна арнайы бір ойым болған жоқ, бұл айтқанда. Бір қызық сұрақ болсын, осын жалғасы ретінде. Енді жігіттер өздері біледі ғой енді. Олардың талғамы сізге түсіп жатса, хабарласар. Сізге талғамы түсіп жатса, сізге жазар дайректке. Жазып жатқандар да бар шығар. Танысайық деп. Мен таныспаймын. Рухия қандай келін болады? Өзіңіз айтыңыз. Оны болашақта көреміз. Сиыр сауласыз ба? Сиыр сауламайым өкінішке орай. Сиыр сауламайды. Неге? Себебі әкем мені былай ұстаған кәдімгідей. Аквапарк, өзен көл, байтқанда ауылға дейін өзінің қараусыз жібермейтін. Қатты былай ұстайтын мені. Ешқай жер ауырып қалмағасын деген сияқты. Бірақ папам жұмыста болған кезде мамам мені кәдімгідей жұмысқа салатын. Олдардың да жұмысын істеткіз қоятын. Қарды да, папаларың жоқ деп па? Ағашты да жарғыз қоятын. Пешті де жағатынбыз. Моншаға суды да тасайтынбыз. Мал союға да көмектесетінбіз. Бірақ сиыр сауға үйретпепті. Жоқ, егер сауы керек болса. Әрине, мен ондай жұмыстан қашпаймын. Тамақ істеу білесіз ғой, ең бастысы ғой жігіттерге. Мен тамақты екінші сыныптан бастап өз еркіммен жасап үйрене бастағам. Болды ғой міне. Жігіттер көрдіңіздер ғой, Рухияның қолынан тамақ істеу келеді, кір жуалады, надо будет сиыр сауып береді, отын жарады, баня жағады, қолынан келіп тұр. Сондықтан егер жазам десеңіздер, нақты ұсыныс болса дәретке жазады. Шкаф көтере аламын. Шкаф көтере алады, көрдіңіздер ғой, босқа мазаламаңыздар. Балта ұстай аламын деп. Бірақ қазір жоспарда Рухияда ондай ой жоқ. Себебі Рухияның тарихы енді басталып жатыр, үлкен жолға, үлкен белестерге енді ғана қадам басып жатыр. Сондықтан Рухияны әзірге мазаламаңыздар. Олай енді айтпай қояйық. Бір жағынан негізі мен ойлаймын да, мен отбасында карьераны алатын адамдардың бірі шығармын деп. Оның барлығын бірге алуға да болады ғой. Мүмкіндік бар болса, менде мүмкіндік болса, денсаулық болса. Тұрмысқа шығудан қашпаймын негізі. Бірақ дәл қазір ертең шығамын немесе бір айдан кейін шығамын деп айта алмаймын. Естідік қой. Қазір емес, бірақ ұсыныс қабылданады. Үйде сізді бүйтіп өбектеп ұстауының бір себебі бар ғой. Үйде қанша ағаңыз? Мен жайлы осы мен достарыммен сөйлескен сияқты ғой.
Олай ұсталдың себебі, мен бала кезімде, былай айтқанда, реанимацияда бір ай жатқан кезім болыпты. Үйдегілер жалғыз қалдыр кеткен болатын екі жасымда, солай айтады маған, енді қаншалықты рас екен білмейміз ғой. Апаммен қалдырған кезе, мен апамның жүректі дәрісін іш қойған екен, бір ұлыс кәдімгідей. И содан денем қат қалған қимылдай алмайтындай жағдайға жеткен екенмін. Бірақ сол ауруды өзің жеңдің дейді маған туыстарым. Атанам ашық айтпайды бұны. Мен бұны туыстарымнан естігенмін. Солай аялап ұстаудың әкемнің себебі сол шығар деп ойлаймын. Себебі кімге ұнайды өзінің баласының ауырыватқанын әсіресе мен мәкем мені өте қатты жақсы көреді. Және де мен мәкем сияқты адамдар бұл өмірде аз деуге болады. Ол кісіге социальный сеть, ақша, қыдыру, бұл айтқанда қонаққа бару деген сияқты қыз емес ол кісі отбасы. Басты мақсаты біздің денсаулыққа мән беру, оқыту. Және де тәрбиемізге қатты мән беретін. Әлде мән беретін. Сол себепті де ойлай мен мәкем бұлай кәдімгідей аялап ұстады мені. Рухия, кім қызы? Папасының мамасының? Папа қызы. Тамаша. Рухия, сізге үлкен жеңістер тілеймін. Әумин. Иә. Бұл әлі басы ғана. Иә. Кішкентай ғана бір белесті бағындырдыңыз енді. Үлкен белестер енді басталып жатыр. Сіздің есіміңіз, Димаштың есімі сияқты әлемде естілсін. Әумин. Үлкен сахналарда естілсін. Әлде қуанта беріңіз. Әумин. Сондықтан, тек қана жақсылық. Рахмет. Өміріңізде, өміріңізде өзіңіз ойлағанда жақсы жаңалықтар көп болсын. Әумин. Құрметті достар, бүгін бізде қонақта болған, өздеріңіз көрген, ұсынысты қабыл алуға дайын, әзірге басы бос, бірақ уақыты қатты тығыз, дәл қазіргі уақытта. Кешегі бәрімізді көк туымызды көкте көтеріп, қуантқан Славян базарының бас жүлдесін алған Рухия бізде қонақта болды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Бар ғой да? Рахмет сіздерге үлкен. Сіз мені қайдан біліп алдыңыз барлығын?